Армысыздар, қадірменді ағайын, Алау телеарнасында көкейтесті сұхбат хабары және сіздермен бірге мен тележүргізуші Мақтагүл Тәжімұханова. Таяуда Қостанай қаласында жастар грантына өтініштер қабылдау басталды. Биыл жастар жылы болғандықтан жас кәсіпкерлердің санын көбейту мақсатында кәсіпкерлік басқармасы грант ұтып алуға, кәсіпкерлік грантын ұтып алуға байқау жариялап отыр. Сонымен қатар, жалпы Қостанай өңірінде кәсіпкерлік қалай дамуда, әсіресе қай салаларда өз істерін ашып жатқандар көбейді. Осы жөнінде сұхбат алу үшін біз студиямызға Қостанай облысы әкімдігінің кәсіпкерлік және индустриялық инновациялық даму басқармасының бөлім басшысы Жаслан Қаленовты шақырып отырмыз. Жаслан Тобылбайұлы, сәлеметсіз ба? Студиямызға қош келіпсіз. Уақытыңызды бөліп келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Енді бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша грант алуға өтініштер қабылдап жатсыздар деп естідік. Осы жөнінде айтсаңыз. Бұл туралы біз Қостанай таңы газетінде хабарлама бердік. Ол 17 мамырдағы нөмірі 57 сол Қостанай таң газетінде шыққан осындай хабарлама. Біз 25 мамырдан бастап, 27 мамырдан бастап, 7 маусымға дейін сол грант бойынша құжаттарын қабылдап отырмыз біздің кәсіпкерлікте, кәсіпкерлік басқармасында. Айта кетейін, сол мемлекеттік грант олар бизнес жол картасы бойынша 2020 бойынша шеңберінде беріледі. Конкурсқа әйелдер, 50 жастан ер адамдар және жас кәсіпкерліктер және 3 жылдан аспаған тұлғалар бастауға тіркеуге тұрғанан 3 жылдан аспаған тұлғалар қатысуға алады. Осы гранттар беру үшін 2019 жылдың қаражат бөлінген 30 миллионға дейін. Бірақ биыл сіз білесіз, осы жыл жастар жылы деп аталған деп, сонда біздің елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бізге тағы да 30 миллион қосымша қаражат бізге бөлінді. Соның тапсырмасымен бізге тағы да 30 миллион теңге қаражат бөлінген. Бірақ айта кетейік, ол тек қана осы ақша 30 миллион тек жас кәсіпкерлікке ғана беріледі. Грант алу үшін кәсіпкерліктер бізге өте аса көп құражат қажет емес бізге. Оның ішінде банктен справканы алу керек, сосын банктен справканы алу керек, оқу туралы қажет алу керек, сосын салық басқармасынан салық болмау үшін берешек жоқ деген сондай анықтаманы алу керек. И және бизнес жоспарды дайындап бізге тапсыруға болады. Сол бизнес жоспарды жасау үшін мемлекеттік кәсіпкерлік палатасы бойынша олар көмектесіп, бүкіл қарап, бизнес планын қарап, жеке жан жақтан қарап, соны көмектесіп, сосын олар бізге бәрін бүкіл топтамасын алып, бізге келіп тапсырады. Еш қиындық жоқ дейсіз? Еш қиындық жоқ. Бәрін кәсіпкерлікке айтып отырмыз. Бүкіл бағдарламаларын да айтып отырмыз. Бізге келіңіз. Біз 7 маусымға дейін сіздің бүкіл құжаттар дұрыс болса, біз қабылдап аламыз. Демек, осы аптаның аяғына деген қабылдайсыздар? Иә, дұрыс айтасыз. Осы келіп жатыр ма енді жастар? Өте көп адам келе жатыр. Қалай? Келесі емес, осы өткен аптада бізде 25 бизнес жоба біз қабылдадық. Олар бізде системаға кірді. Мақұлданды, иә? Мақұлданды, иә. Бүгінде әбетке шейін 1-2 бизнес жоба бізге келіп отыр. Біз оның документтерін, бәрін, құжаттарын қарап, мақұлдап деп отырмыз оларды. Енді байқау қалай өтеді? Неше кәсіпкер таңдалады ішінен? Шектеу бар ма? Шектеу бар. Оған қанша миллионға дейін беріледі бір адамға? Бір адамға грант 3 миллионға дейін беріледі.
оны сон документ бүкіл құжаттарын тапсырмағанды, сосын олар біз конкурсный комиссияның деп шақырамыз оларды. Конкурсный комиссия мүшелерін бәрін қарайды, бүкіл жобаларын қарағанда, сосын біз қорытындысы бойынша кәсіпкерлікке хабарлаймыз. Аталдыма оның грант бойынша, бірақ алған жоқ па ол кәсіпкерлікке? Алдыма алған жоқ па? Алдыма алған жоқ па? Демек, аталымдар бар, номинациялар бар, солай ма? Номинация жоқ, бірақ орысша айтқанда новизна бизнес идея оларға керек, бір қандай да инновация сияқты жаңа бизнес ашу олар мүмкін солай істеу керек деп ойлаймыз. Бізде көп кәсіпкерлер келеді, өте жаңа бизнес идеялармен, қазіргі таңда өте көп жобалар келеді, цифрландыру бағдарлама бар ғой. Сонымен қатысу үшін бүкіл әдемі проекттер бізге қатысып отыр. Сондайлар өте қалай айтуға болады, өте басымдылыққа ие, солай айтуға болады. Сонда бізге проекттер қатысып отыр. Жылда бір 10-15 грант беріледі. Ақша көп емес, бірақ 30 миллионға 10-15 грант беріледі, бірақ осы жылда бізде 60 миллион болғасын, біз ойлай отырмыз, 20-25 грант мақұлданады деп, солай біздің жоспарымыз бар, ойлай отырмыз. Түсінікті. Құрметті көрермендер, осы тақырыпқа әзірленген бейне материалымыз бар еді, соған назар аударайық. Бүгінде жастар түрлі мемлекеттік бағдарламалардың көмегімен өз бизнестерін ашып, немесе қолданыстағы кәсіптерін дамыталады. Осындай бағдарламаның бірі 27 мамырда бастау алды. 3 миллион теңгеге дейін мемлекеттік грант бөлінді. Бір жыл ішінде жобаны іске асырғаннан кейін ақшаны мемлекетке қайтарудан қажеті жоқ. Кәсіпкерлік басқармасы грант алу байқауына қатысу үшін қандай талаптардың бар екенін әңгімеледі. Басты талап – жеке кәсіпкерлікті ресімдеп, немесе жауапкершілігі шектеулі серіктестік ашып, Атамекен кәсіпкерлер палатасынан немесе бизнес кеңесші, немесе бизнес бастау бойынша оқудан өту керек. Бизнестің жол картасы немесе еңбек бағдарламасының аясында 2 жыл мерзімдік оқу, дейді облыстық кәсіпкерлік басқармасының бөлім басшысы Жаслан Қаленов. Бизнес, в рамках дорожной карты бизнеса или программы МБЕК какое-нибудь обучение, которое со сроком давности не более 2 лет. Тағы бір шарты жобаны қосымша қаржыландыру. Яғни жас кәсіпкерге 10% өз қаражатын салуға тура келеді. Мәселен, егер сіз 1 миллион теңгелік грант алуға үміттенсеңіз, өзіңіз 100 мың теңге салуыңыз керек. Наталья конкурсқа қатысушылардың бірі. 24 жастағы бойжеткеннің күйеуі мен екеуінің Меңдіқара ауданында көлік жөндейтін шағын бизнесі бар. Ол өз ісін кеңейту үшін 2,5 миллион теңге грант алуға өтініш тастап кетті. Біз дөңгелектерді орнату үшін үшті геометрия стенд алғымыз келеді. Келген әрбір клиент осы қызмет түрін сұрайды, сондықтан осы қондырғыға қол жеткізгіміз келеді. Грант ұтып алу мүмкіндігін пайдаландық, дейді Наталья Безжанова. Стенд геометрия 3D для развал-схождения колес, то есть для обслуживания автомобилей. Каждый клиент говорят, ну вот бы тебе развал-схождение. Оттуда появилась, собственно, вот эта идея. То есть каждый, кто приезжает, к нам отремонтируется, он просит, как бы, чтобы, если возможно, если это. И вот как бы мы узнали, что грант, что можно участвовать, тем более, что основная идея – это новшество. Был 29 жасқа дейінгі жас кәсіпкерлерге көбірек грант беру жоспарланды. Бұл біздің облысқа бөлінген қаржының 30 миллионнан 60 миллион теңгеге артуына байланысты. Ауылдарда да бизнес жобаларды іске асыруға шектеу қойылмаған. Қостанайда бір сала бойынша жобалар толық. Қостанайда қазір цифрлық технологияларға байланысты жобалар өте көп. Мобильді қосымшалар ашу, ақпараттық жүйелер әзірлеу жобалары жетіп артылады. Бұл бағытта өз жобаларын ұсынып жатқан креативті жастар көп, дейді Жаслан Қаленов. Связанных с цифровыми технологиями. Очень много проектов по разработке мобильных приложений, по созданию каких-то информационных систем вот в таком направлении. Очень много проектов поступает, очень много у нас, так скажем, креативной молодежи, которая в этом направлении предлагает свои идеи. Сұрақтар туындаса, экранда көрсетілген нөмірге немесе Әл-Фараби 65 мекен жайындағы 97-ші кабинетке келу керек. Байқауға қатысуға өтініштер 7-ші маусымға дейін қабылданады. Хабарымызды жалғастырамыз. Бүгінгі студия қонағы Қостанай облысы әкімдігінің кәсіпкерлік және индустриялық инновациялық даму басқармасының бөлім басшысы Жаслан Қаленов. Жаслан Тобылбайұлы, әңгімемізді әрі қарай да жалғастырамыз. Дегенмен де мана грант, жастар грантын ұтып алу үшін өзінде қаржы болу керек бастапқы жарна.
Я турсайтас өзінде қаржы болуға тиісті, 10%-ке дейін өзі сол бизнес жобасына қатысады. Ол бәрім бүкіл мемлекеті бағдарламада ондай талаптары бар. Сол грант бойынша да сондай сияқты 10%-ке дейін олар өздері қатысады өзінің ақшасын. Сол тағы да айта кетейін, өте көп бізде қалай жас адамнан алған былтырғы проекттері бар. Соның 2018 жылғы Жангелді ауданынан кәсіпкер Шыңғыс Васқат деген грант ұтып алды. Оның бизнес жобасы дыбыс жазу студиясы деген ол ашқан. Балаларға ұстаз ретінде ол өзі вокалды оқытады. Ол өте маңыз, оның жас әншілері облыстық алтын микрофон деген конкурсқа қатысты. Және аудандың, облыстардың және Нұрсұлтан қаласында конкурстарға қатысып, солай олар жұмыс істеп жатқан Шыңғыс Асқат деген кәсіпкер жұмыс істеп жатыр. Ауданда барлық концертке олар қатысады. Музыкалық сүйемделдеу өз жасайды олар. Әкімдігіне көмектеседі сондай жұмыстарымен. Тағы да бір жоба ол Арқалық қаласында Арқалық деген ЕРЦ деген кәсіпкерлік Есенгүлжас бірыңғай есептік орталық ашты. Оның бизнес жобасы қазір қалын тұрғандары коммуналдық қызметтер үшін сол төлемдерді жасай алады. Бірақ ертеде ондай мүмкін оларды болған жоқ. Ұялы телефондарды мен төлемдерді жасайды, кредиттерді төлеуге де осы проектпен болуға тиісті. Бір жерден бір терезімен сонда сияқты болады деп айтуға болады. Халыққа қызмет көрсетуге. Осында бізде өте көп проекттер болады, бәріне қазір айтап өтсек, көп уақыт алады шығар. Жаслан Толыбай, айтыңызшы, жалпы Қостанай облысында бүгінгі күнге дейін қанша кәсіпкерлік субъектісі тіркелген? Қазір бірінші мамырға алсақ, қорытындысы бойынша 54 мың адам қазір кәсіпкерлік субъект шағын және орта бизнес субъектілері әрекет етуде. Олардың өндірілген өнімде көлім бойынша 10 динамика байқалады. 2018 жыл қорытындысы бойынша олармен 851 миллиард теңге астам құрады. Айта кетейік, жұмыспен қамтыдан саны 150 мың адам құрады деп, сол шағын және орта бизнесті айналысқан сондай бізде көп адам жұмыс істеп жатыр. Және де бизнес жол картасын бойынша бізге биыл 2 миллиард 100 миллион теңге қарастырылған. Оның ішінде біз қазір 61 жоба 61 жоба оған қалай қатысты деп айта кетейік. Соның ішінде 38 жоба субсидияландыру деп, 23 жоба кепілдік беруге сондай проекттер бізде өткен. Бірінші мамырға дейін, қорытындысы бойынша деп солай айтуға болады. Және жаппай кәсіпкерлікті бізде мемлекеттік бағдарлама әрекет етуде. Оның ішінде мемлекеттік бағдарлама еңбек бойынша бізге биыл 703 миллион теңге қарастырған құжат. Оның ішінде 700 миллион ол микрокредиттеуге деп айтуға болады. Соның ішінде и кепілдендіруге тағы да сол ақша бөлінген құжаттары бар. Оның қорытындысы бойынша қазір айта кетейік, ол қазір бірінші мамырға
қорынтысы бойынша бізде 31 жоба мақылданды. Өте осы бағдарлама өте қалай айтуға болады? Тиімділігін беріп жатыр. Я өте көп адам оған келіп осындай кредиттерді алып отыр. Немесе айтсақ, қазір жас және кәсіпкерлік бойынша, кәсіпкерлік болса, банкке барса, онда ең төмен пайызы 16-14 пайызға олар. Кәдімгі екінші деңгейлі банктерде несие алса, 16-18 пайыз. Да, 14-16 пайызға алады, айтуға болады деп. Бірақ мемлекеттік бағдарламен олар қазір 6 пайызға, 5 жылға микрокредиттеу алуға болады. Оның ең төменгі жоқ кредит алу үшін, бірақ қалаларда максимальная сумма деп орысша айтсақ 16 миллион 400 мың теңге микрокредит саны, бірақ ауыл кәсіпкерліктері 6 миллион 300 теңге 300 мың теңге сондай кредит алуға болады. Енді алды делік, соны қанша мерзімде қайтарады, қандай мерзімнен кейін қайтарады? Олар 5 жылға алады, осы кредиттерді 5 жылға алады. Ай сайын олар сол пайызын төлеп отырады. Ай сайын пайызды төлеп отырады. Мүмкіндік олардың мүмкіндіктері болса, олар 2 жылдан, 3 жылдан дейін жабуға мүмкіндіктері болса, жабады олар осы микрокредитті. Мүмкіндіктері болмаса, солай ақырындап төлеп отырса, олар сол 5 жылға шейін төлеп отырады осы 6 пайызбен осы кредитті. Сол ол кредиттер, айта кетейік, ол кредиттер қалада не қалада алсақ, ол бізде 4 мың қалалар бар, соның Қостанай қаласы, олар екінші деңгейлі банктермен банктерге барады, бүкіл құжаттарын айтқан құжаттарын жинайды да, сосын тапсырады. Ауыл кәсіп кәсіпкерлері бойынша айтсақ, олар қалай фонд финансовой поддержки сельского хозяйства деген бізде қор бар, соған олар келеді де, сондай процедурада бәрі де сондай, құжаттардың топтамасын бәрін айтады да, кәсіпкерлік субъектілері оны дайындап тапсырады да, сосын оларға айтады, сіздің кредиттерін мақұлданды деп, сізге ақшаны береміз деп. Дегенмен де ең басты шарт бизнес жоба болу керек қой? Бизнес жоба болу керек, оны бәрі екінші деңгейлі банктер, сосын осы фонд финансовой поддержки, олар бәрі де қарайды, бизнес жобасын орысша айтқанда оценканы жасайды, бәрін қарайды. Кепілдік алады. Кепілдік алады, кепілдік болмаса, кепілдік сол Қазагрогарант деген агроөнеркәсіп сондайға қатысады, кепіл болмаса да, солардан олар кепілдікті барып алады да, немесе ақшасы жетпесе, сосын оларға ақша беріліп отырады деп айтуға болады. Қазір енді осы бағдарлама бойынша алып жатыр ма адамдар? Өте көп бізде алып жатыр. Өте көп адамдар ауылдан да, қаладан да өте көп сұраватыр осы бағдарлама бойынша. Неге десеңіз, 6%-ке қазір ақша өте аз деп, соны бүкіл адамдар мүмкіндік өзін іздеп атыр да, соны тез-тез өзін құжаттарын дайындап, банктерге немесе фонд финансовой поддержки тапсырады да, соны бүкіл ақшаны алады. Қазір тағы да біз 500 миллион тағы да қаржы сұрап едік. Енді қазір облыстық бюджеттік комиссиясы шешсе, бізге тағы да сол еңбек бағдарламаға тағы да 500 миллион теңге мүмкін берет шығар деп ойлаймыз. Онда халыққа тартасыздар? Онда тағы да халыққа береміз. Көп жобалар мен ойлап отырмын, көп жоба мақұлданады деп. Демек, бұлардың бәрі мемлекеттік қаражат қой, бәрі де мемлекеттік қаражат.
бәрі де сол мемлекеттік республикалық бюджеттен бар, және облыстық бюджеттен бәрі осы қаражат келеді бізге. Сосын біз осы қаражатты екінші деңгейлі банктерге ме, ауыл шаруашылық басқармасына береді деп, сосын уже кәсіпкерлік субъектілеріне жеткіземіз оларды. Иә, енді бұның бәрі сол мақсаты халықты жұмыспен қамту. Дұрыс айтасыз. Ең бірінші, олар халық екі қолға бір күрек табу керек, өздері ақша табу керек, өз күндерін өздері көру керек деген мақсат мүдде ғой жатқан, иә? Дұрыс айтасыз, осындай мақсаттары бар. Иә, біздің ең бас мақсатымыз сол бизнесті қамту, бизнесті көп адам бизнеспен жұмыс істесін деп, соған осындай мемлекеттік қаражаттар бөлініп жатыр. Қомақты ақша бөлініп жатыр дейсіз бе? Иә, иә. Осы жұмыспен қамту, бизнесте де жұмыспен қамтуды өте пайдалану. Бүкіл адамдар қазір өзі кредит алса, ол тағы да өзімен артымен бір-екі адам жұмысқа алады. Бізде өте қалай айтуға болады. Жұмыспен қамтуды өте пайдалану деп айтуға болады. Солай ойлап отырмыз. Иә. Енді цифрландыру бағдарламасы сіздерде қалай іске асып жатыр осы кәсіпкерлік басқармасында? Кәсіпкерлік басқармасында біз осы жағдайға үшін кәсіпкерлік жол сілтемесі мобильный приложение деген сондайды қосымшасын әзірлендік. Онда айта кетейік, онда бизнесін қолданысты мемлекеттік және аймақтық бағдарламаларын бүкіл құжаттары бар, соның ішінде табуға болады. Және де қажетті нормативтік құқықтық актілері бар ішінде, және жеке кәсіпкерлікті ашу, жабу сондай да сұрақтарға көп маңызы жауап алуға болады деп. Оны қазір қосымшалар сол айфонға да, андроидқа да ол жүйесі бар, смартфондағы ол төлемсіз. Бүкіл адамдар оны смартфондар болса, өзіне өзін телефонға салып, бүкіл сонда бәрін қарап отыруға мүмкіндігі бар. Кәсіпкерлік саласындағы жаңашылдықтарды, иә? Иә, иә. Ол біз оны істегенбіз. Бізде өзің білесіз, Арқалық, Жангелді, Амангелді өте алыс аудандары бар. Олар мүмкіндігі жоқ, олардың қайта-қайта Қостанайға барып, бәрін қарап, қазіргі цифрландыру бағдарламасы бойынша, мемлекеттік бағдарламасы бойынша, олар көп өзінің уақытында, өзінің қаражаттарында сақтауы болады деп, соны ойлаймыз. Осы мобильный приложениені ашып, бүкіл сонда бүкіл хабарлама, бүкіл нормативті құқықтық айтқан бар, бәрін қарап, сосын бір рет қалаға келуге болады, бүкіл документтерін тапсырып, 2-3 рет келмей үшін деп, осыға байланысты деп, осындай мобильный приложение біз. Кәсіпкер жол сілтемесі деп аталады, иә, мобильді қосымшаларыңыз? Да, жол сілтемесі деп аталады. Оны андроидта, айфондарға да бар. Мобильді қосымшаны тек жүктеп алса болды дейсіз ғой? Жүктеп алса болды, иә. Енді қазір әрине қалаларда, облыс орталықтарында түсінікті, иә, ауылдық жердегі кәсіпкерлікті қалай дамытып жатсыздар сіздер? Ауылда кәсіпкерлікте өте көп ақша бөлінеді. Менің хабарлама бойынша ауылға биыл 2 миллиард теңге тек қана мынау еңбек бағдарлама бойынша қарастырылған. Оларда көп мақұлдандарды беріп жатыр, бизнес жоба мақұлданып жатыр, бірақ оларда тағы да
өте көп өздерінің бағдарламалары бар. Агробизнес деген бір білесіз. Онда субсидия. Ауыл шаруашылығы, иә, бойынша. Оларда субсидия көп аша соған беріледі. Оларда өте көп сондай бағдарламалар бар. Бірақ еңбек бағдарлама бойынша айта кетейін, көп жобалар олар мақұлданып жатыр. Ол ауылда мал өсіру, сиыр өсіру, иә, сондай да және өсімдік шаруаға, иә, дұрыс айтасыз, өсімдік шаруаға бақша өсіру, иә, сондай өте көп бизнес жобалар бар осында. Ауылда әсіресе мал өсіру жобалары, көбінесе сондай жобалар өтеді деп айтуға болады. Демек, оларға ауыл шаруашылығы басқармасы қолдау көрсетеді? Оларға, біз кәсіпкерлік басқармасы емес, ауыл шаруашылығы басқармасы, оларға да қаражат бөлінеді. Олар сосын оны ақшаларын, қаражаттарын береді субъект бизнеске, сосын оны мониторинг деп өздері қарайды, айтады. Тағы да енді не айтар едіңіз осы Қостанай өңірінде кәсіпкерліктің дамуы жөнінде? Қандай мәселелер бар бүгінгі күні? Мәселелері қалай айтуға болады? Көп мәселелері жоқ шығар, ақша бөлініп жатыр. Адамдар біздің сол біз неге осындай бағдарламаға неге қатысып отырмыз? Көбінесе адамдарға жеткізу білмей қалады, естімей қалады. Соны біздің мақсатымыз оларға жеткізу, қандай осындай ақша, мемлекеттік қанша ақша бөлініп тұр, оған қатысу керек, оған қорықпау керек. Сіз жай жұмыс істеп атсаңыз, оны бәрібір жеке кәсіпкерлік ашып, кредитті алып, оны дұрыс болады деп сондай ойлаймыз. Қазіргі таңда өзіңіз білесіз ғой, сондай бір айтуға болады, понятие самозанятый деген болады, одан шығу керек. Қазір сол бизнесін субъекті болып, сізге сонда көп бағдарлама бойынша көмек бөлінеді деп айтуға болады. Сол бойынша біз өте халыққа сондай ақпарат түсіндіру үшін да жұмыс істеп жатырмыз. Сол үшін біз бәрімізді айтып жатырмыз, мемлекеттік бағдарламаға қатысу үшін келіңіз, біз сізді күтіп отырмыз. Көп қаражат керек емес, бүкіл консультация бойынша бізде атамекен бар, бізде дамыту кәсіпкерлікті даму бойынша филиалы бар, сонда сізге бүкіл консультация, бүкіл бизнес жобаларды көмектеседі деп айтуға болады деп сонда жұмыс істеп жатырмыз. Оқыту мәселесі ең алдымен, ол қалай жүргізем мен өз бизнесімді, қалай ашам, бизнес жоспарды қалай жасаймын деп адамдар алаңдайды. Ол үшін алаңдаудың қажеті жоқ, оқыту орталықтары бар, сіздерде? Бізде мынау бизнестің палата бойынша бізде олар 4-ші бағдарлама, сол бизнестің жол картасы 4-ші компонентін олар жұмыс істеп жатыр. Олар үшін сол 4-ші компонентте кәсіпкерлікті оқыту деп сондай бағдарлама бар. Онда олар немесе 2-3 күнде бизнес кеңесшісі оқыту өтеді. Оларға еңбекке қатысу үшін бағдарламаға, сосын көп өзім бизнесінің жоба үшін жазып қою үшін олар бастау бизнес деген бағдарламаға қатысады. Онда 25 күн олар оқиды. Онда бизнес тренер деген солар көмектеседі, бәрін олар қарайды, қандай бизнес идея олардың бар, қандай мәселелері болады кәсіпкерлікте, қандай бәрін көмектеседі, бүкіл бухгалтерия бойынша оларға бәрін көмек жасайды оларға. Сосын оқудың аяғында
олар сондай сертификаттарын алып, сосын мемлекеттік бағдарламаға қатысуға болады оларға. Түсінікті, Жаслан Толыбайұлы, бізге берілген уақыт аяқталып қалыпты, студиямызға келіп, осы кәсіпкерлік бағдарламалар жөнінде сұхбат бергеніңізге алғысымызды айтамыз. Әрине, өңірде кәсіпкерлердің саны көбейсе екен дейміз. Құрметті көрермендер, осымен хабарымыз аяқталды. Бүгінгі студия қонағы болған Қостанай облысы әкімдігінің кәсіпкерлік және индустриялық инновациялық даму басқармасының бөлім басшысы Жаслан Қаленов болатын. Мен сіздермен қоштасамын, аман сау болыңыздар.